Еліміздегі тас жолдарда ақылы жүйе енгізілгеннен хабардармыз. Ал ақылы жолдардың қыр-сырын білеміз бе? Күрделі тақырыпты қарапайым тілмен тарқатайық. Еліміздегі алғашқы ақылы жол 2013 жылы Нұр-Сұлтан-Щучинск бағытында енгізілген болатын. Араға 6 жыл салып, ақылы жүйе Нұр-Сұлтан-Теміртау, Алматы-Қапшағай және Алматы-Қорғас тас жолдарында енгізілді. Қазіргі таңда еліміз бойынша 4 ақылы учаске бар. Ақылы учаскеде төлемді қалай жасаймыз? Бүгінгі күні төлем жасаудың 2 түрі бар. Бірінші түрі ол қолма-қол ақшамен төлем жасау. Яғни автокөлік шлагбаумның қасына келеді. Шлагбаумда орналасқан арнайы терминалға қолма-қол ақша салады. Сол жерден өзінің чегін алады, содан кейін барып, біздің шлагбаумдар ашылып, сапарыңыз жалғастыруға болады. Осы әдістің барлығына бар жоғы 2 минуттай уақыт жұмсалады. Төлем жасаудың екінші түрі ол онлайн төлем, немесе алдын ала төлем. Алдын ала төлем жасаудың 20-ға жуық әдісі бар. Көліктің мемлекеттік тіркеу нөміріне қаражат салғаннан кейін, кез келген жолақ бойынша шлагбаумға келуге болады. Шлагбаумның қасында жылдамдығыңызды төмендетсеңіз жеткілікті. Арнайы камералар сіздің автокөлігіңіз туралы ақпаратты оқып, шлагбаум автоматты түрде ашылады. Осы әдістің барлығына бар жоғы 30 секундтай уақыт жұмсалады. Онлайн төлемнің артықшылықтары. Тас жолдарда ешқандай кептеліс болмайды. Сондай-ақ алдын ала төлем жасаған автокөлік жүргізушілеріне 50% көлеміндегі жеңілдіктер бар. Қазавтожолмен бірге уақыт пен қаражатты үнемдеңіз. Өзекті ақпаратпен таныс болу үшін біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазылыңыздар.